Сәлеметсіздер ме курс тыңдаушылары. Біз жаппай ашық онлайн курсы аясында видео дәрістерімізді жалғастырамыз. Видео дәрістер геология негіздері пәні бойынша тау кенісі білім беру бағдарламасы білім алушыларының назарына ұсынылады. Дәріс тақырыбы жер әлем кеңістігінде минералогия және минералдар туралы түсінік. Біз өткен сабағымызда жер қабығының минералдық құрамы кристалдардың мүсіні туралы айтқан болатынбыз. Енді бүгінгі сабағымызда минералдардың морфологиялық белгілері туралы дәрісімізді оқитын боламыз. Дәріс жоспары минералдың морфологиялық белгілері. Әрбір минералдың өзіне тән морфологиялық сыртқы белгісі мен физикалық қасиеті болады. Ол пайда болу жағдайына, химиялық құрамына және кристаллографиялық құрылысына байланысты. Осы жалпы құрам белгісі мен қасиеті арқылы кез келген минералдың класын анықтауға болады. Морфологиялық белгіге минералдың сыртқы көрінісі, яғни реңі мен табиғатта кездесетін мүсіні жатады. Минералдың физикалық қасиеттеріне мыналар жатады. Ол минералдың түсі, минералдан қалатын ұнтақтың түсі, яғни сызығының түсі, мөлдірлігі, қаттылығы, сынықтығы, жабысқақтығы, сыбағалы салмағы, ал кейбір минералдарға магниттік, құлпырмалық, дәмділік, қышқылда қайнауы тағы басқа қасиеттері кіреді. Кейбір белгі мен қасиет бір минералға тұрақты болады да, ал басқалары өзгеруі мүмкін. Міне осындай жағдайда ескерген жөн. Мысалы, қаттылық бұл көп минералдарға тұрақты белгі, ал оған қарағанда түс жылтырлық өзгереді. Сондықтан минералды анықтаған кезде оның бір ғана белгісі мен қасиетін анықтап қоймай, оның барлық морфологиялық белгісі мен физикалық қасиетін де білген жөн. Морфологиялық белгі мен физикалық қасиетті білу үшін минералдың белгісі мен қасиеттері толық көрсетілген оқу коллекциясы, одан басқа қаттылық шкаласы, балға, фарфорлы глазурленбеген пластинка, магнитті стрелка, 10 есе ұлғайтатын шыны, 5% тұз қышқылы тағы басқалары болу керек. Минералдардың сыртқы көрінісі реңі. Минералдар сыртқы реңіне қарай бірнеше топқа бөлінеді. Түйіршікті минералдар. Олардың массалары майда болады. Жуықтаған бір мөлшерде кристалдан тұрады. Үш бағытта бірдей дамыған күкірт, галенит, кальцит. Сосын үшкірленген призма тәріздес минералдар болады. Бұлардың кристалдары бір бағытқа қарай өте созылып кеткен. Мұндай рең мүйізді алданыш пен гипстің кейбір түрлерінде кездеседі. Бұл топтың өзге түрі болып, талшықты минералдар жатады. Олардың кристалдары бір өзектің бағытымен созылып, өсімдіктердің талшықтары тәріздес келеді. Мысалы, асбест. Қабыршықтанған, табақталған, пластикаланған минералдар. Бұл минералдардың массалары бір бағыт бойынша қысқартылған, яғни жабыстырылған, мусковит, таль, хлорид тағы басқалар. Бұл минералдың құрылысы өте жақсы байқалады және тез анықталады. Минералдың табиғатта кездесетін түрлері. Минералдар табиғатта әртүрлі мүсінде кездеседі. Бұл бірінші суретте көрсетілген, қазір суретті көрсетеміз. Жеке дара кристалды көлемде әртүрлі 1 мм-ден 10 метрге дейін болады. Мұндай мүсінде табиғатта алмаз, кварц, галит және басқа минералдар кездеседі. Бұл бірінші суреттің А суретінде көрсетілген. Екіленіп, үшкеніп, бірігіп өскен минералдар. Олар жақсы айқын белгіленген екі үш кристалдың жиынтығынан тұрады. Көбінесе 2-ден 3-тен тұратын кристалдар гипсте, галитте, ортоклазда, тау кристалдарында жиі кездеседі. Бірінші сурет Б. Қосылып өскен көп кристалдарды бір-бірінен жақсы ажыратуға болатын сыртқы бейнелері бөлек-бөлек мүсіндерден тұрады. Олар щетка,
жазық бетке орналасқан, биіктігі біршама біркелкі кристалл жиынтығы, кварц, тау хрусталы, орта класс және тағы басқа. Бірінші сурет В деп белгіленген. Друздар дөңес немесе ойық жазықта орналасқан, биіктігі мен бағыты әртүрлі, бір бірімен сіресіп өсіп кеткен кристалдар. Кварц, кальцит, гипс, бірінші сурет Г. Жеоттар қуыстардың ішкі қабатында орналасып, шет жағынан ортасына қарай өскен кристалдардың тобын айтады. Мысалы, күкірт, кварц, гипс осы түрде кездеседі. Бірінші сурет Д. Конкреция, шар тәріздес бірігіп өскен кристалдардың жиынтығы, бөлінген кезде сәуле тәріздес бір негізден тарайды. Мысалы, пирит, гипс, бірінші сурет Е. Кристалдың массасы тығыздалған, кристалдық түйіршіктерін тек қана микроскоп арқылы көруге болады. Былай қарағанда олардың түрлері біркелкі, тығыз массаларға магнезит, доломит, кварц, магнетит жатады. Бірінші сурет З. Мұны табиғатта кездесетін минералдардың түрі, жеке кристалл түрінде екіленіп үшкірленген, друздар түрінде, жиоттар, конкрециялар, жаңағы айтып өткендей. Тағы да қазір әрі қарай айтамыз. Ағынды мүсін бұл аморфты минералдарға сәйкес, олардың массалары тығыз, көбінесе олар сан түрлі мүсінге ие, төбешік тәрізді, лимонит, бүйрек типтес тәрізді, малахит, сталактит жоғарыдан төмен салбырап тұрған ағынды және сталагмит төменнен жоғары шошайып тұрған ағынды сумелек деп аталады. Мысалы, кальциде бірінші сурет К-да бейнеленген. Жынысқа қадалу, жекелеген кристалдың басқа тау жынысына қосылуы, мысалы, пириттің балшыққа қадалуы, күкірттің әкке қадалуы. Минералдардың табиғаттағы пішіні оның пайда болуына байланысты, сондықтан бір минералдың өзі бірнеше мүсінде кездесуі мүмкін. Мысалы, кварц кристалды тығыз массалы жекелеген кристалды қосып, біткен жиынтық түрінде кездеседі. Енді біз минералдардың морфологиялық белгілері туралы тақырып қозғадық. Келесі қозғайтын тақырыбымыз, значит, біздің келесі айтатын дәрісіміз ол минералдардың физикалық қасиеттері. Назарларыңызға рахмет.